сіз, сіз тотарлар топшыруынан мақсус шығарылышын қорейсіз. Әлігі программада біз сізге отна деумында тотарлар топшыруында ұрын алған ең қызықлы видео язмаларыны көрсетірбіз. Бізден ойрылмағыз. Марил Республикасының Ешқарала шахарында ауыл тарихы, Россия тарихы, тотар халқының рухи бойлығын соқлауда ислам дининің ролі деп есімленген түбәк ара фәнни ғамәли конференция узды. Ойыштырушылары Марил Республикасының мәдениет, мәдбуғат хам милләт ішләрі бойынша министрлығы, мәғариф хам фән министрлығы, Республика тотар мәдениет үзәге, милли хам конфессионал тикшеренулер үзәге, тотарларының түбәк милли мәдени мөхтәриәте. Әлеге шарада біздің төшеру төркеме дә эшләде. Сүз Лесене Садырыддиноваға. Қазанда ұзған екінші түбәктан конференциялар жиынынан соң көпкіне түбәклерді фәнни ғамәли конференциялар ұза башлады. Түбәк ара фәнни ғамәли конференциясын хәзине гүслелер ансамбль ашып жіберді. Шул біздің халқыбыздың ойын құралары бұл өзі де бір тарих. Дерес барысы да ауыл тұрмышы тарихы білән бәйлі. Конференцияның тотар халқының рухи байлығын соқлауда ислам дининің ролі деген дәуамы да шул хақта сөйлей. Дин әхілләрі болғанлар ғалимлерден. Олар білән халық хабарләшкен, олардан сұраулар берген, хамда олар шариат бойынша жауап бергендер. Дүния ол өзгәре, хамда шариатыбыз, динебіз өзгәрмей. Әйе, әміне замана өзгәрішінә беріше тұрған көп күнә сұрауларыны көтәру мұхим. Бүгін түп тема – түбәк тарихы. Әлігі фәнни ғамәли конференцияда қатнашқан һәр кім өз ашышлары, тәқдимнәре білән килгән. Мен мәктәп программаларын анализлап шықтым. 5-ші кластан алып, 11-ші класқа қадар неше сағат тарих оқилар. Мәсәлән, Россия тарихын 250 сағат шамасы, шетелләр тарихын 250, Татарстан тарихы 7 елға 56 сағат кенә оқытыла. Әйінді түбәк тарихы бүтінәй мәктәп расписаниясында юк. Минем тәқдим мәктәп компоненты қысаларында қыт бергенә сәғәт булса да түбәк тарихын уқыту боларға тиеш деп уйлыйм мин. Бүгінгі заманада, глобаль заманада біз жәнәдән шу үзіміздің милли ғұрып-ғадәт бізге яңадан қайтып, шуны аны анализлап, фәнни негізләп, тағын дүнияға қайтару керек. Қазанда түбәк тарихын үйренушілер жиынында да яңғырады бұл фикірлер. Дәрістіклер әзірлерге кереклігі де әйтілді. Бүгін ісе өз жерлігінде тырышып-тырмашып шығарған көп күнә китапларға иқтибар ету зарурдыр. Мариэль Республикасында бұл үш алып барыла. Ауылларының да хүкімет тарафынан шығарылған жиынтықлары бар. Жерлі тарихшылар әйтуінше олар қысқа ғына айтып берілген. Жәйілдірерге керек. Енді мұның білән шұғылданушылар да байтақ екен. Конференцияға 70-тен көбірек зақылар. Әзірләне, әбі, бабай сөйләген, сөйләр біләнген, олар енді архив қада кірерлер. Өзімізге әкі баралар, Кировқа баралар, Татарстанға баралар, архивқа әзірләнәйлер. Нәбі қызық сұны деген нәсті ойатты. Бүгін күнді Беренге районында бір 7-8 кіші шығылләне, Марки районында бізнің 2 кіші деп әйтесім келі, Мари Түрек районында шолай оқ 3 кіші әзірләнәлерінің білен. Міне бұл конференцияның ең қиметлі нәтижесі енді бошланған жоқ болды деп әйтесім келе, чөнки біз өзінің тарихын үйренуші халқыбызны барлыйбыз, білебіз. Әлігі конференцияда белгілі түрлі яштегі қатнашушылар бар. Тәлифәт, Сәмха, Рикут, Әбиқәт. Әйтегіз әлі рәхім етіп, қоян үйрендіңіз, қойда оқисыз, өзіңіз біле таныштырып кетсеңіз? Я учусь в Ишкар-Але, по Волжском государственном технологическом университете. Также заочно учусь в Казани, в Российском исламском университете. И там у нас есть уроки по татарскому языку и изучаем историю татарского языка. И мы там проходили, учились читать по старо-татарскому языку. Один из древних документов по истории именно татарского народа – это ревизские сказки 1782 года. К архивам сейчас интерес очень высокий, потому что архивные документы – это подлинные документы. Конференцияны Мариэль Республикасының мәдәниет, мәдбуғат һәм милләт эшләре буенча министрлығы, мәғариф һәм фән министрлығы, Республика татар мәдәниет үзәге милли һәм дини тикшеренүләр үзәге татарларның төбәк милли мәдәни мөхтәрияте оештырды. Это именно конференция, которая выносит в итоге очень хорошее решение, которое
впоследствии для нас, для Министерства культуры, печати по делам национальности, является неким таким, ну, так сказать, материалом для дальнейшей работы. Бүгінгі конференция біздің татар халқын, татар рухын, татар әдебиетін, татар тарихын, татар милли мәдениетін. Біз ісе көбірек шушы түбекні үйренушілер білен оралашырға тіледік. Нәк міне олар бала шақтан жию, үзлеу, тіркеу біле шығырланалар бет. Өзім әбейім 105 ел яшады менім. Соңы күндерді қатыры бі кәйбет еді. Анасын көршідегі яшаған бабайлар міне 1880 елінде туған бабайлар білен оралашырға тұры келді. Бірінші язмаларым менім олардан сөйлегендерін язып алуларым 68-ші жылғы ақпарым, мен онда 10 жасымдағына болғанмын. Наил Ғабділхақ ұлының қызметі бастырылмаған әлі бірінші китапқа барысы да әзір дейіл. Әміне бұл қанымлар 10 жылға яқын бірге ижат етелер, нәтижелері құлларында. Хәр шиғыр язған рифмаға солағына білген кішіге де мен ол юлларына көрсем көңілім сүйіне әлі олар яшлер болса, бәлкі кімгедір, қойшандыр ол ердемге келер. 98 жылына үзілер алдына, деді бұратына қалдым екен, әдеме әйтен бұл сондықта материалларын ішілейм. Тұрсын, өзім қарарсын, деді, үш сөз. И деді жидесімнан сын, диванда отырам, и бұтты біне әзәрене шекілді. Яры Риза Рахмет, шо 6 сөз білен, мен 6 ел ойлап ердім, бек көп кішілер мұны шығарыға керек, Мауруф абайына шығарға, мен әйтем, ек тұқтады. И Аллаха тәлі мұны Ферзия білен таныштырды. Пазан ғалимнәрі бик юғары бәйәләділәр. Бұл китаплар әлі йылдар өткәш керек болашақ. Хақ сөзләр, біз маңа йылдан йыл инанабыз. Мари йылының мәне бұл өткәрілген шора, ол бізнің болашақ китапларға үліш кірту деп әтерге бола. Чүнкі мұнда Марида яшаушы түбекшілер бик тырышып татар ауыларының тарихын үйренем. Шоның үшін әйтерекілік бұл шораның бик зор пайдасы бар. Пайдасы дегеннен конференцияға келушілерінің көзлерін қуандырған міне бұл көргәзмелерге де тоқталасы келе. Олар шулай ұқ, күннің бізәгі болдылар. Мен бік яратам рәсіме сарға, ол менің көңгілімден келе. Мен тұрам, ешім, ин мотор жерде. Татар ғайласында туып өстім, 20 яшылерде архитектура институтына кіргеш, жиын моторлық біле қызықсына башладым. Шуң қайтлы шатлық тұтыра менға менің үшіліген әйбірлерім. Хәм балалар біле үшілім балаларына еретен мен үшілерге. Оңышлы, үмітлі, давамлы болсын көбірек бізіне шул ерді. Ләйсен Асыдыр Динова татарлар, Яшқарала, Мариелі Республикасы. Әстерханға болған саяхаты бізіне деуам етебіз. Бұ түбәкте татар тұрмышы әліктен үңгірләп тұрған. 1906-1914 йылларда мұнда дистелерше татарша газеті журналлар шыққан. 1907 йылда татар театры барлыққа келген. Бүгін Әстерхан әлкесінде 80 мінге яқын татар ғымыр кешірі. Әби бабаларының үрнегінде ешейм. Тіл, мәдәниет, дин һәр вақыт бірінші орында. Абдулла Тукай есімендегі 74-ші санлы Орта ғымын білім беру мәктәбі ішенлігі білен Гүлия Садыйкова танышып қайтты. Әстерхан өлкәсінде яшаушы милләттәшләребезгә тел, дин, мәдәниетне саклау өчен барлык мөмкинлекләр дә, шартлар да бар. Без менә хәзер Габдулла Тукай исемендәге 74-нче урта гомум белем бирү мәктәбе бинасы каршында басып торабыз. Аның тарихы бик тирәндә. 1926 елдан ук башлана. Һәм мәктәп ачылган вакытта ук ул татар милли белем ушагы буларак нигезләнә. Һәм әйтергә кирәк, әлеге традицияләр бүген дә дәвам итә. Бина ішіне келіп кіргеш біраз ғажапленіп та қалдық. Тынлық, мектепні ремонтқа яптық, яқынша бір ой тересі. Балалар әліге бошқа білім юртларында деп сөзін башлап жіберді директор ұрын басары Елена ханым. Ұзаққа сөзмейші мектепләрі білен тоныштырада башлады. Вот, в принципе, вот мы красивый холл наблюдаем. Он оформлен был благодаря стараниями Рустама Нургалиевича Миниханова, потому что он в прошлом году с бантую. Презентовал вот эти прекрасные увеличенные фотографии старой Астрахани. Тут можно видеть не только астраханские какие-то места, но вот именно с национальным колоритом. Татарские семьи, татарские национальные костюмы и много вот именно акцента сделан на татарскую интеллигенцию. Музыка.
алдан оғайтып кеткені біше мәктәп негізден ұқ татар милли оқу ерті болып ойыша. Оннан соң ол бірнеше түрлі отама алыштыра. 2013 елда Ғабдулла Туқай есімі берілі. Бұ әлбәтті жерлі дұслық татар милли ұйышмасының тұрышлығы білен тұрмышқа ашырыла. Директор білен сейләшіп, қалып білен сейләшіп, қорытның рүкәдетләрі білен сейләшіп енді. Бұл мәктәпке бердік есім Ғабдулла Туқайының есімі. Шында енді балаларыны татарча оқытырға тұтындық. Бірінші елі, дүртінші елі енді біз оқытабыз. Бірінші елі бір класс аштық. Екінші елі енді халық келе башлады. Балаларын кетіре башладылар. Екі класс аштық. Қазір енді бешінші класс келіп. Бұқып баралар біздің балалар татарча. 30 кішіден тұтындық, қазір енді татарча ұқып келелер 150 кіші. Мәктәп Татарстан Республикасының Лайыш районы білен қызметтәшілік ете, ел сайын 40-қа яқын бала шында барып татар мұхитінде ешап қайта. Тема татарского языка никогда не затухала. Где-то мы его изучали прям в уроках, где-то во внеурочной деятельности и кружки. Художественная самодеятельность, все это у нас всегда было. Сейчас у нас прямо отдельно изучается татарский язык в начальной школе. Мүмкінліклер бар. Татар тілі дәрістерін үш ұқытушы оқыта. Дұслық татар милли мәдени ұйышмасы да аларыны көз оғыннан жіберме. Китаплар, дәрістіклер білен хәр дайым тәбін етіліп тұралар. Оқушылар тәнәфіс уақытында да татар тілі мәдениеті білен танышуыны дәуам ете. Ошық китапханалар ұйыштырылған. Татар тілі дәрістері үшін мақсус жиһазландырылған кабинет та бар. Кабинет татарского языка и литературы. Дети из начальной школы спускаются на урок сюда. Часть остается в своем кабинете. Есть литература, которой они пользуются, художественные книги. Здесь у нас есть еще и доска интерактивная, которую нам подарила Казань, Республика Татарстан, за что большое спасибо. Можно ее использовать по полной программе. Шартлар тудырылған, әміне нәтижесі бар мұсың деген сұрау қызықсындырды бізіне. Дети разговаривают на татарском языке, но больше на бытовом уровне. Пытаются они, конечно, участвовать в олимпиадах, но олимпиады больше для старшеклассников. У нас и песни, и пляски. Ну, здесь можно выучить наизусть много. Здесь не столько знания, сколько вот любовь к тому, чтобы заниматься вот культурой своего народа. Барсы да көз алдында оңай мұхит болғанда шолық уақытта мәктәп білән әтейәнелер қолға қол тұтынып ішілегенде оңыш та ұзақ күттірмей. Дәуамлы болсын. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Әстерхан. Татар дөньясы юғалту кешерді. Уфада яшәүші танылған татар шағирәсе һәм прозаик Фәния Ғаффар қызы Чанышева вафат. Оның яқыннары туғанларының ауыр қойғысын ортақлашабыз. Мәрхүмә мәңгілік йортына Уфаның мүсілман зиратында көшерілді. Тоқсанышы йыллар башында китап білен сәуде еті бошланған ішмәкерлік йыллар ұзғаш үлкедегі ең зұр ширкетлер әтіне шығар деп ол шағында Камил ұйлапта қорамағандыр. Сөзі біз Ульяновск шәхәрінде ғымыр етуші. Шушы күннәрде ғына бүтін дүния татар конгресінің татар холқы олдындағы олы қызметлері үшін медалі білен бөлекленген ішмәкер Камил Мусин турында бара. Бұрынғы Сүмбір түбәгінде бек көп татар шараларын уздырға һәр дайым ярдәм итеп яшәүче Мусиннар ғаиләсе белән үз хәбәршебез Рамис Сафин таныштырыр. Ол сағындыра, на самом деле, анда үткән балачаклар, яш чаклар төшкә керә. Камилнең нәсел тамырлары Сүмбір түбәгенең татарлар иң күп яшәүче Иске Кулат ягыннан башлана. Ул табигатьнең урман чишмәләргә бай Югары Тиреш авылында нәкъ моннан 60 еллык дөньяга килә. Инде 40 елдан артык шәһәрдә яшәсәм дә, авыл тарта. Алгыя төшкәч сагыну хисе тагын да арта икән ди Камил. Тигелне барган идек бөтен братлар белән, кунаклар белән, малайлар белән барып да бардык. Кездек үйгә, үйдә шуның кадәр бульян үскән йортта. Бұны чаптық, негілен, жалғарын чабып,
Узбаны бір шәгір монтировать деп, шында отырып тұрдық. Күнің тола, на самом деле. Ауылда башта оқытушы, аннар ауыл советы рәйсі болып үшләген Ислам абай белән Фәридә апаның 6 балалық ғойләсендә Камил кіші яштен үк әти әнисінің қол арасына кіріп, оларға хәлден келгенше болышып, хызметте чынығып үсе. Үз алдына зур мақсатлар қойған егіт, мектепні алтын медальге тәмамлап, Ульянск политехника институтына оқырға кіре. Камил институтта оқығанда өзінің яшлі қиялы болған түзіше өнеріңіне өзәштіріп қалмай. Ол студентлар ашханасында нәқ мінә шушы бинада өзінің мәхәббәтендә болаша хатыны Фирдәүсілдә шырата. Вот ол шылай келіп мина бір сарылы чай, тағын сырады чай мәтәм, мен сіңа бір подну сөйтіңді мәтәм, только кетгеніман келмен сначала. Ну, а потом енді самы как его, это, ну, танцыға еште енді, танцыға бардық та енді, танцывали, бір сәк, сразу қарадым да, ну, тәртепле малай, мотор малай. Татар малайы, да. Камил институт бітіргеннен соң Оренбург яқларында харби қызметте бола. Горки шәһәрінде практик оза. Бұ уақытта екі шәһәрдегі екі ерекні мына шушы дүртшәр битлі хатларына бәйләп тұра. Фирдәүс аларны шул еллардан бирле яшлекнең жылы хатирасы, ғойләнің матур бір ядкәрі итіп сақлай. Исән мен Фирдәүс сіңілем. Ол вақытта мен Фирдәүске сіңілем деп әйтейдім. Зор сағынулы сәлемдер белән сен Камил. Аңдысың мы? И мы перехожу на русский, потому что не Фирдәүсе вақытта бик татарча қаты білмейді. Екі ел оралашып ергеннен соң яшьләр никах оқытып туй ясыйлар. Бір-бір артлы екі уллары туа. 90-шы елларда алар біргелеп үз эшләрін ашып жібәрәләр. Баштагы елларда алып сату белән шөгыльләнсәләр, соңрак Улан-Пык исемле предприятие оештырып, йорт җиһазлары ясау белән шөгыльләнә башлыйлар. Бүген алар фирмасында 60-тан артык кеше хезмәт итә. Эшмәкәрлек белән кәсеп итә башлаган вакыттан бирле Камил хәйриячелек белән дә шөгыльләнә. Төбәктә уза торган бер генә татар чарасы да аның катнашыннан узмый. Өлкәнең татар мәдәният үзәгендә Муса Җәлил исемендәге шахмат турнирын да моннан 6 ел элек Камил үзе оештыра башлаган иде. Хәзер бу бәйгедә ел саен дистәләгән шахмат остасы катнаша. Аллага шөкер, районнарда килгән егетләр дә бар, балалар да бар, күрәбез аны. Ике бала, кызлар да бар. Фирдәүс тә татар иҗтимагый тормышында актив катнашучыларның берсе. Аны Аккалпак татар хатын-кызлар оешмасы уздырган һәр төрле мавыктыргыч чараларда, конкурс бәйгеләрдә дә еш күрергә туры килә. Менә мондый очрашулар, үзара аралашып утырулар аларның гаиләсендә еш була. Фирдәүснең тәмле сыйларын авыз итәргә бала аныклары әти яни йортына атна саен киләләр. Алар әнә шулай бала аныклары белән тормышның һәр мизгеленнән, һәр туган якты көннән тәм табып яши беләләр. Бу безнең инде самый яраткан кешеләребез була. Балалар да баларны яраттык кичкен чакларда, ну особенно хәрендә уныклар булгач. Алар, конечно, бик якын безгә, бик якын. Алардан кашанда сагынмыйча булмый үзләре. Бабакай, без сине яратабыз. Рәхмәт. Без дигә телебез саулык, сәламәтлек. Бул узун гөбер. Шулай аны белән. Яшәр. Торошко, Ишерге. Сыновья очень похожи на него. А вот Лисей и внуки будут похожи на него. В общем, Саулык, Бехет, Бессина Яратабеса ты. Олда Тубискен Камильнинг бетон хуяла уз йортон салып, онын янында жилек жимыш бакша сабылдыру. Онын бу тілеге дә тормыш каша. Настоящий бакша, че була башлады менде, слушай. Да, он бакшалар утатып, тегенде грушалар мене, тегенде винограды мисе. Быел вот дүрт ел була бу садинсаларга. Күзен уже яхшы урожай бирделәр, беренче урожай алдык. Әһенәре буенча ашсу устасы булган Фирдәүс без китәр алдыннан тавык пешерүнең үзегенә белгән серләре белән дә уртаклашты. 1 кг сыр. Ясын да шулай. Тавыкны инде юасың, чистарасың да и куясың шулай тузга. Тузга куйдың да и все, и духовкага куясың. И версатка пешәде. Вы говорите, мы тавыкны несе. Да, семья взглядала. Молодец. И матур тавык. Күңелдә яшәү дәрте. Йөрәктә тормышны ярату хисе булганда, ял итәргә дә, шул ук вакытта халкыңа хезмәт куяр ичендә мөмкинлек табарга була. Мусинар гаиләсе моның ачык мисалы. Ульянск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Идел халыкара җыр фестивале үзенең лауреатларын Казанга җыйды. 7 ел рәттән узучы әлеге конкурсның масштаблары елдан ел киңәя. Россиянең төрле төбәкләреннән генә түгел, Финляндия, Кытай, Казахстаннан да катнашучылар бар. Яшь, талантлы, моңлы егет-кызларны хәбәрчебез Ләйсән Вафина да тыңлады. Казанда концерт куяр өчен Уфадан бер төркем җырчылар килде. Хурайда мин 6 яшьтән бирле, 6 яшьтән алып беләм. Иң беренче Қорайға, ну, қорайды, мені атайымы қатып ергейіне, баласақта, 6 яшта. Шыл қорайды алып, үргейінім,
Шунан ыңғайынан сразу алып, ней сақты, тауыр сақты. Шунан, шунан алып, бәлініп кетті мен шо, қорайман тұрмышым. Хаман таштамайым, башқұрт келді шо, қорайман бірге айрылышмағанда, бірге, мен де бірге әр вақытты қорайымда алып үрейім, қайда үйрегімді, шолай. Идел фестивалінің түрлі елларында жіңіп шыққан ең кешілі лауреатларын шақырғаннар. Жыршылар түрлі ойын құралларына, қурайға, гармонға қошылып жырладылар. Би көп қолық жырлар яңғырады. Конкурсларда көп қатнашам. Классик конкурсларда көп қатнашам. Захир Исмағилев есімдегі, Нариман Советов есімдегі конкурсларда. Идел өзінсәлікті конкурс. Бұнда енді халық ярдарында ярларға мүмкін. Хәм эстрада ярдарында, шулай композитор ярдарында ярларға мүмкін. Шулай яқтан ол өзінсәлікті конкурс деп етерге етем. Хәм шулай түрлі-түрлі ярсылар, қатнашалары бір-бірден үрәнәбіз, несек етіп, кім несек башқара бол ярды, өзі-өзге фәхімдер алабыз, шуна етерге етерінім. Идел талантлы балаларына һәм яшьләрне шын мәгънәсендә үсендерүче фестиваль. Конкурс идел миңа бик ошады. Уфада мин беренче урын алдым. Бүген мин җыр җырлыйм тала-тала. Бу фестиваль минем өчен бик тәҗрибә. Минем белән бүген минем укытучым Зиля Даяна Сунгатуллина. Ул монда җырлый. Мында бик талантлы кешеләр, бик моң кешеләр, катнашучылар. Мин бик шатмын. Фестиваль конкурслар күп булса да, Идел аерылып тора. Ул татарлар һәм башкортларны берләштерүче чара диләр. Фестиваль башка фестивальләргә охшамаган, чөнки безнең менә шын байлыгыбызны саклау, монда халык көйләре, композиторлар музыкасы, менә күрәсез, күбрәк академик тавыш белән матур, анасын студентлар, консерватория студентлары монда катнаша, колледж студентлары катнаша. Менә бүген ишетеп торасыз, карасы, менә Башкириядан килгәннәр безнең яхинны җырлыйлар, безнекеләр башкортныкын җырларга тырышалар. Ничектер сәнгатьне бер-беребезгә тапшыру дип әйтәме, башкорт көйләре безгә кайтсын, татар көйләре башкортларга кайтсын. Бу фестиваль чын-чынлап менә безнең хәзинәбез һәм байлыгыбыз. Әр шығышына күшілі алқышларға көмділер. Тамашашылар арасында башқұртлар да бар еді. Олар бік мұңлылар, бік күңілге ятышлылар. Татар жерлары да бік матыр, но башқұртнықы күңілге бік ятышлы енді, бігірек мұңлы жерлылар ешілер. Әйе, Қазанда яшап, өз мұңына сусап яшаушылар үшін бұ тамаша өзі бір бейрәмге әбірілді. Татарлар Қазан. Бүгінгі сіздің білен сау болашабыз, құрметлі тамашайшыларыбыз, қазір Татарлар тапшыруын интернет кеңлігінде YouTube каналында да қарай аласыз. Сау болығыз.